Ақша шақыратын аффирмация. Миллиондардың келуіне жол аш. Өзіңе көп ақшаның келуіне рұқсат бер. Аффирмациялар жұмыс жасау үшін өзіңізге ұнайтынын жаттап алыңыз. Күніне бірнеше рет қайталаңыз. Сонда ол түпкі санаға орнығып, адам мен байлықтың барына сендіреді. Адам сенген соң өміріне жақсылықтар келе бастайды. Мен үлкен ақшаға лайықтымын. Менің санам пайдалы идеяларға мықты магнит болып табылады. Үлкен байлық менің өміріме ағылып келуде. Мен табыстымын. Себебі нені қалайтынымды білемін және соны сұраймын. Мен байлықты оңай және жеңіл жасаймын. Мен барлық қарым-қатынаста табыстымын. Мен бай, бақытты, бар болғаным үшін алғыс айтамын. Ақша маған оңай, әрі тез, адал жолмен келуде. Мен ең жақсыға лайықтымын және ең жақсы кезеңдер өтуде. Мен ғаламның бар байлығына лайықтымын. Менің барлық қажеттіліктерім қанағаттандырылуда. Мен өзім ұнататын іспен айналысамын және ол маған мол табыс әкелуде. Менің әр күнім керемет, ғажайып пен сиқырға толы. Мен үнемі даму үстіндемін. Менің жолым болғыш. Маған күн сайын табыс келіп жатыр. Құрметті көрермендер, осы аффирмацияларды күнделікті қайталап, пайдаларыңызға асырыңыздар. Аман болыңыздар.